Өткен жылы өңірімізде ең төменгі күнкөріс деңгейі 19719 теңгені құрады. Азық-түлік құны 9,6% өсті. Кейбір салаларда жалақы 14% жоғарылаған. Бұл туралы статистика департаментінде өткен брифингте айтылды. Былтыр 90 айында облыс бойынша халықтың жан басына шаққандағы ең төменгі күнкөріс деңгейінің шамасы 19719 теңгені құрады. Өткен жылдың қараша айымен салыстырғанда бұл көрсеткіш 1%-ға көтерілген. Орта есеппен алғанда азық-түлікке солтүстік қазақстандықтар 11831 теңге, ал ақылы қызмет түрлеріне 7888 теңге шығындайды екен. Ең төменгі күнкөріс деңгейінің 5-ші бөлігі ет пен балыққа және одан екі есе аз көлемді жеміс-жидектерге жұмсалған. Сонымен қатар аталған соманың 16% тұрғын сүт пен май және жұмыртқаға, ал бұдан қалғаны, яғни 3%, дәмдеуіштер мен шай алуға ұқсатқан. Былтыр азық-түлік құны 9,6% өсті. Бұл келеңсіздік биыл да жалғасуда. Тауарлар мен қызметтердің қымбаттауы салдарынан қалтамызға салмақ түсіп жатыр, дейді тұрғындар. Кете 200 теңгеге бағасы етке көтерілді. Жұмыртқалар көтерілді. Жұмыртқа қазір міне 290 теңгеден болды. 216 теңгеден 15 теңгеден алғанбыз былтыр. 92-ші бензин бір ай шамасында 140 теңгеге көтерілді. Әлде де көтеріледі деген ойдамыз. 2016 жылы облыстағы өнеркәсіп кәсіпорындары 191 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. Облыс экономикасын айқындайтын ауыл шаруашылығында 416,7 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Өсу қарқыны 101,8% болып сақталды. Ауыл шаруашылығының жетекші саласы болып табылатын өсім шаруашылығында 296,1 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Немесе өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 101,7% құрайды. Бүгінде барлық тауар түрлері мен ақылы қызметтердің бағасы көтеріліп жатыр. Алайда өңірдегі орташа айлық сол күйінде қалып отыр. Әдеттегідей, ең төменгі еңбекақыны ауыл шаруашылығы саласының мамандары алады. Олардың жалақысы 60 мың теңгеден аспайды. Қазіргі таңда әлеуметтік сала басты орында. Соңғы жылы құрылыс жұмыстарының көлемі 3,9% төмендеген. Өткен жылдың 12 айының ішінде 164256 шаршы метр тұрғын үй енгізілді. Бұл 2015 жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 117% құрады. Халық қаражаты есебінен 80509 шаршы метр енгізілді. Бюджет қаражаты есебінен 48626 шаршы метр енгізілді. Кәсіпорындардың меншікті қаражаты есебінен 20959 шаршы метр және басқа қаражат есебінен 14162 шаршы метр енгізілді. Былтыр шағын және орта кәсіпкерлік саласында 100 мың адам жұмыспен қамтылыпты. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.